Қайырлы күн, құрметті менің тыңдармандарым. Ағасының қарыздарын жабу үшін өмір сүріп жатқанына қынжылатын келіншектің өмірі өгей анасына тәуелді. Әңгімені тыңдамас бұрын арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Тәуелсіз елде тұрсақ та, біреуге немесе бір нәрсеге тәуелді адамдар бар. Бірі араққа, екіншісі есірткіге тәуелді. Жібекке өгей анасына тәуелді, ал ағасы құмар ойынына. Жібектің барлық қайғысы, өкпе реніші жеке басының басыбайлы тәуелділігінен туындаған. Жібек Алматы облысында тұрады. Оның қазіргі өмірі ғана емес, балалық шағы да шытырман оқиғамен өрілген. Айтуынша, әкесінің екі әйелі болған. Біріншісі заңды, екіншісі азаматтық неке. Бұл екінші некеде туған екен. Әкесі бірінші жарымен ата-анасы қолқалап қоймағандықтан ғана бір жастықта бас қосқан. Ал Жібектің анасына сезіммен үйленген. Дұрысы, Жібектің анасын әке-шешесі ұнатпаған. Оған үйленуге қарсы болған. Бірақ сонда да ғашықтар кездесуін доғармаған. Үйден гөрі түзде көп жүретін, тіпті үйіне кейде қонбайтын күйеуінің аяғына тұсау салу үшін бірінші әйелі ертерек балалы болуды ойлайды. Енесі де еркектің үйдегі қазығы бала. Топырлатып туып таста, сосын ешқайда бармайды деп келініне ақыл айтады. Алайда бірінші әйелі бір ұлдан кейін бала туа алмапты. Өз айыбын білгендіктен болар, ол күйеуінің басқамен байланысы бар екенін білсе де шу шығармаған, байбалам салмаған. Бұл аралықта күйеуі екінші әйелімен тұрып жатады. Жібек өмірге келеді. Ол кішкентай кезін әкем үйде көп болмайтын еді. Анам үнемі әкең сапарда дейтін. Кейін анам қатты сырқаттанып, көп уақыты ауруханада өтті. Мен кішкентай ғана бүлдіршін болсам да, әкемнің анама жасаған сол кездегі қамқорлығын есімде сақтағанмын деп еске алады. Оның анасы аурухана төсегінде көз жұмыпты. Бір кездегі махаббатын басты орынға қойып, отбасын тастап кеткен әкесі бірінші әйелімен қайта татуласыпты. Анасыз жалғыз қалған Жібекті ертіп келгенде, ол аулада бір әйел мен өзінен 1-2 жас үлкен баланы көреді. Бала, әке, әкем келді. Әке, енді кетпейсің бе? Деп қуанып қарсы алады. Әкесі, енді ешқайда кетпеймін, деп маңдайынан сүйеді. Сол күннен бастап Жібектің өмірінде басқа ана пайда болады. Иә, ол Жібектің әкесінің бірінші әйелі. Өгей ана кішкентай қызға мейірімін төгіп, бауырына басады. Ол бөтен әйелді ана деп үйрене бастағанда, әкесі де шешесінің соңынан қайтпас сапарға аттанады. Анасы мен әкесінен айырылып, басқа барар жері болмаған Жібек өгей ананың қолында қалады. Ғалия шешем, ол мені туған перзентінен кем көрмеді. Ес біліп, етек жинаған шағымда да жетімсің деп бетіме баспаған. Сенің анаң менің күйеуімді тартып алып, отбасымызға қайға келді деп те қаралаған да емес. Әрбір қиындықты тағдырдың сынағы деп қабылдап, маған да әр нәрседен сабырлы, ұстамды болуды үйретті деген Жібектің өгей шешесімен қарым-қатынасы жақсы болғанын аңғару қиын емес. 5 жасынан бастап бауырына басқан Ғалия шешесі расында да Жібекті өз қызындай жақсы көріпті. Ауырса бәйек болатын, жетістікке жетсе қуанатын. Қыз балаға анаға жақын болады дегендей-ақ Ғалияға туған ұлынан Жібек жақын болатын. Оның берген тәрбиесімен өскен Жібекке талай отбасы қызыға қарап, ұлдарына қалыңдық еткісі келетін, сүйсініп. Ғалия ананың арқасында білікті маман атанады. Ал ағам ешқашан жұмыс істеп, үйге пайдасын тигізген емес. Жұмыста тұрақ таба алмай, әркімге қарызданып жүретін. Табысты оңай тапқысы келетін еді ол. Алма піс, аузыма түс дейтіннің нақ өзі, дейді Жібек. Жібек бір күні ағасының құмар ойынына барып жүргенін аңғарады. Көп адамға қарыз екенін, ағасының үйіне іздеп бейтаныс адамдар келгенін де біледі. Үнемі мұңайып жүретін Ғалия шешесіне жаны ашиды. Бірақ көмектесе алмайтынын анық біледі. Бір күні ол оңаша бөлмеде қастығып жылап отырған өгей анасына жұбатпақ боп, қолымнан келсе қайғыңызды жеңілдетер едім, бірақ мен не істей аламын дейді. Солақ екен Ғалия, көмектесе аласың, сен ғана, басқа жол жоқ деп Жібектің қолынан ұстап жібермей жалына бастайды, өтінеді. Ол өзінің бір танысының мүгедек ұлын айтып, соған тұрмысқа шығуың керек дейді. Бай дәулетті отбасы сырттай Ғалияға қолқа салып, Жібекті келіндікке бірнеше рет сұраған. Бірақ Ғалия қызының сүйген жігіті бар екенін айтып, жақындатпайтын. Ғалия Жібектің жігітін таниды. Жақсы күйеу болатынын айтып, ұдайы жігіттің еңбек сүйгіш, жұптарың жарасымды болатынына сенімдімін, тіл көз тасқа, тіфә-тіфә деп айтып отыратын. Ал енді өзгеріп, мүгедек жігітке тұрмысқа шығуға үгіттеп, көндіре алмай әуре. Осы уақытқа дейін өгей анасының айтқанын екі етпеген Жібек сезімсіз, қалауынсыз өз пайдасы үшін тұрмысқа бермек ниетіне ашуланады. Неге ағамның қателігі үшін мен басымды бәйгеге тігуім керек деп өгей анасына алғаш рет қарсы сөз айтады. Бірінші рет Ғалия да Жібекке өсіріп баққанын міндетсінеді. Бірінші рет 5 жасынан бастап әперген киімдері мен ас-ауқаты, оқу ақысының бәрін есептеп қарыздары екенін айтады. Жібек өгей шешесін танымай қалады. Мүлдем басқа адам екенін көріп, бойын үрей билейді. Дірілдеп тұрғанда сырттай тамашалап отырған ағасы, айттым ғой, бұл өгейлігін істейді бәрібір. Осы қыз жетім қалғанда сіз басынан сипаған едіңіз. Енді ол сізге көмектесуден бас тартып отыр деп, тұтанған ұрыс отын көсей түседі. Онысымен қоймай Жібекті жұдырығына түйіп алады. Анамның айтқанына келіспесең, өмірге келгеніңе өкінетін боласың деп қорқытады. Жібекке анасы араша түспеді. Жібектің ешкімі жоқ. Ол көп ойланып, өгей анасы айтқан мүгедек жігітпен танысуға келіседі. Жігіттің аяғы сау, сөзі тура, тек оң қолы қысқа, шынтаққа дейін ғана. Шынтағында кішкентай ғана 2-3 саусағы бар. Бастапқыда күйеуінің жетілмей қалған кеміс қолынан қорқып, оның саусақтары тәнімен тигенде жаным түршігетін еді. Бірақ ойы мен сана сезімі мүгедек ағамның мінез қылықтарынан безіп кеткенімде, тәні кеміс болғанымен жаны сау күйеуімнің адами тұлғасы биік екенін көре бастадым, дейді Жібек. Адам сұлу мүсінімен, сымбатты келбетімен емес, жан тазалығымен, иманды жүрегімен көрікті. Уақыт өткен сайын Жібек күйеуіне деген сезімі тереңдеп жатқанын байқайды. Обалы не керек, ата-енесі де түсінігі мол, жүрегі ізгілікке толы адамдар. Енесі алтын келінімізге қанша алтын тақсақ та жарасады деп, әр мерекеде алтын жүзік, алқа, туған күнінде гауһар сырғасы тағып, айналып толғанып отырады. Енесі мұндай сыйлыққа тартуларын Ғалия шешесіне де жасайды. Күйеуін бақытқа бөлеп, оның қанынан жаралған баласын құрсағында көтеріп жүргені үшін және келіндік міндетін бұлжытпай орындаған Жібектен ата-енесі еш нәрсе аямайды. Олар ұлының таңертең көңілді болып оянғанын көрсе де Жібекке риза болатын. Қолына ақша ұстатып, қыдырып қайт, ұнаған көйлегіңді сатып ал дейді. Бірақ мен ол ақшаны өгей анам мен ағама әкеп беремін. Енем сыйлаған алтын алқа сырғаларымның талайы ағамның құмар ойынына батырған батпақты құрғату үшін пұлданып жатыр. Төркіндеп келген сайын Ғалия шешем алтындарымды алып қалады. Амал жоқ, енеме жоғалтып алдым, сөмкем таксиде қалып кетті, алтындарым соның ішінде еді деп өтірік айтуға мәжбүрмін, деп қынжылады. Ол бұрын кеміс күйеуінен ұялса, қазір күйеуінің ақшасын ұрлап жүргеніне ұялады. Бұрын ағасынан ғана қорықса, қазір ұрлығы ашылып қалатынына да қорқады. Өтірік айтқызып, тағдырын тәлкекке салып отырған өгей анасы мен ағасына ренжулі. Олардан қалай құтыларын білмейді. Ағасының құмар ойынын қашан қоятынын да Ертеңі не болатынын да болжай алмайтын келіншектің өзгеге тәуелді өмірі өкінішті. Құрметті тыңдарман, осы жағдай жайында өз ойларыңызды комментарий бөліміне жаза кетіңіздер. Және де арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.